қатты дене физикасында мұзбар эффектісін қолдану пәні бойынша 4-ші дәріс тақырыбы орын басу қатты ерітінділердің реттелуін зерттеу жоспарында қарастыратын сұрақтар 1-шісі темір қорытпаларындағы алыс реттелігі 2-шісі темір қорытпаларындағы жақын реттелігі қорытпаның құрамдас бөліктері атомдарының таралауының статистикалық біркелкі бөлінгенін айтқу жұтылу спектрін құрамдас бөліктерінің салыстырмал қарқындылығын өзгертеді. Сонда егересті алыс және жақын ретін зерттеу үшін қолдануға мүмкіндік береді. Бұл талдауының дифракциялық әдістерінің артықшылығы болып табылады. Реттелген феррум 3 алюминий қорытпасы суретте көрсетілген кристалдық торы. DO3 аскын құрылымының элементтер ұяшығы. Алюминий атомдары көрсетілген боялған нүкте. Келесі мынау. Бірінші координациялық сферада 8 темір атомы бар, темір атомдары. Және де ақшыл бұл бірінші координациялық сферада 4 темір атомы және 4 алюминий атомы бар темір атомдары. Феррум 24,3% алюминий қорытпасында 650 температурадан жоғары температурада реттелмеген және парамагнитті болып табылады. Оның спектрі жалғыз спектрі сызығы болып табылады. Ал Кюри нүктесінен төмен зеймандық секстет болып табылады. Және көріп отқандай зеймандық секстет байқалады. Бөлме температурасында темір ядролар қоршауының екі конфигурациясына сәйкестенетін қос секстеттің суперпозициясы. Және де 20 градус бөлме температурасында спектр екі секстеттің суперпозициясы болып табылады. Феррум алюминий және феррум силициум қорытпаларында екінші компонент аз мөлшерде болғанда DO3 типті құрылымы пайда болуы мүмкін. Жоғары рангы төмен симметриялы астын құрылымдарының құрылуы реттелудің жоғарғы ерінің энергиясымен септеттеледі. Реттелу түрін және Брэк-Вильямс алыс ретінің параметрін резонанс жұтылу спектрлерінің формасын талдау негізінде анықталады. Феррум алюминий қорытпаларында алюминий құрамы 25% төмен болғанда ұзақ көп сағаттық термиялық өңдеуден кейін 3-ші рангы феррум 13 алюминий 3 аскын құрылымының пайда болуы байқалмайды. Қорытпада феррум 3 алюминий аскын құрылымы мен жақын реттелуі бар альфа қатты ерітіндісі анықталды. Яғни феррум алюминий жүйесінде алюминий концентрациясы аз мөлшерде болғанда альфа қатты ерітіндісінің негізіндегі төмен симметриялы аскын құрылымдар пайда болмайды. Бірақ та алюминий құрамын жоғарылатқанда бетта фаза феррум алюминий негізінде 3-ші рангы асқын феррум 5 алюминий 3 құрылымы қалыптасады. Феррум силициум жүйесі феррум алюминий жүйесіне ұқсас. Бірақ та осы жүйеде қорытпаларында атомаралық байланыстар едәуір күштірек болады. Феррум 3 алюминий бұл реттелген қатты ерітінді. Феррум 3 силициум бұл интерметалдық қосылыс. Феррум 15 силициум астын құрылымының болуы болжамданды. Эксперимент жүзінде дифракция әдістерімен анықтау мүмкін емес. Себебі негізгі рефлекстерге қарағанда астын құрылымының рефлекстері әлдеқайда төмен қарқындылыққа ие болады. Егерес әдісімен термин өңделген феррум 6,125% силициум қорытпасында 0,168 алыс реттелу дәрежесіне ие феррум 15 силициум астын құрылымы пайда болуы анықталды. 11-13,5% силициум бар қорытпаларда өңдегенде феррум 7 силициум түрлі реттелу өтеді. Мұнда алыс реттелу дәрежесі 0,15 құрайды. Өндірістік кремнийлік болаттарда алыс реттелудің болуы қызығушылық тудырады. 12% силициум қосылған болатта феррум 7 силициум түрлі реттелу өтеді. Иілім сынақтарында төмен иілімдікке бар 4,19% силициум болаттың үлгілерінде феррум 15 силициум түрлі реттелу байқалады. Иленді үлгілерде атомдардың үлестірілуі статистикалық біртектікке жақын. Сонымен эгрес әдісі сұйытылған қатты ерітінділерде алыс реттелу болуын, астын құрылының түрі мен алыс реттің дәрежесін анықтауын
зерттеуге арналған жалғыз әдіс деуге болады. Болаттар мен қорытпалардағы атомдарының таралуының статистика біркелкі бөлінуден ауытқу оларда термиялық өңдеу процесінде қыздыру, салқындату, изотермиялық өңдеу жүреді және материалдардың физикалық және механикалық қасиеттеріне әсер етеді. Кейбір жүйелерде жақын реттеуге байланысты қасиеттер құрт өзгереді. Феррум 20% алюминий қорытпаларында шынықтырылған немесе пластикал деформациядан кейін төмен 200-400 градус температурасы жасылту кезінде К күйі пайда болады. Мезбалы спектрінің бастық параметрлерінің өзгеруі электр кедергісінің өзгеруімен байланысты. Суретке қараңыз. Әр түрлі атомды қоршауы бар темір ядролары үшін изомер ығысу жақын көршілер алюминий атомдарының санының өсуімен артады. Бұл сыртқы электрондарының бір бөлігінің алюминий атомдарының 3D темір жолағына ауысуына байланысты. 57-ші феррум ядроларындағы орташа эффектив магнит өрісі жасылту ұзақтығының жоғарылауымен темірдің бірінші координациялық сферада алюминийдің тиімді концентрациясының артуына байланысты монотонды түрде төмендейді. Осылайша қорытпаның өңдеуі кезінде жақын реттелу пайда болады. Суретте көрсетілгендей, ферру 13% алюминий қорытпасы параметрлерінің 300 градус Цельсий температурада өңдеу ұзақтығына тәуелді. Біріншісі ол электр кедергісі ұзақтығы өзге артқан сайын өсетте соншамалы баяу өзгермейді. Жақын реттелуінің параметрі. Екіншісі, үшіншісі изомерлік ығысуға алюминий атомдарының үлесі, яғни қаншама артады изомерлік ығысу. Төртінші, орташа эффектив өрісі, яғни эффектив өрісі, магнит өрісі алюминий атомдары қосылғанда азаяды. Және де өріске, бесінші, алюминий атомының салыстырмалы үлесі. Көріп отырғандай олардың азаяды. Электрондық микроскопия мен нейтронография әдістерімен қатар ядролық гамма-резонанс спектроскопия феррум 20-25% хром қорытпаларының 475 градус температурада, Цельсий температурада мұртылыққа себепші болатын қабаттанудың тиімді зерттеу әдісі болып табылады. Мынадай зерттеулер жасалынды. Феррум 25% хром қорытпаның қабаттануы хром азайған аймақтарда орналасатын темір ядроларында эффектив магнит өрісінің кеңеюі артуына келеді. Суретке қараңыз. Термиялық өңдеу деңгейін спектрлерде парамагнитті альфа фазаға сәйкестенетін жалғыз сызық байқалады. Оған хромды қосқанда Кюри нүктесі бөлме температурасынан төмендейді. Енді мына суретке қарасақ, біріншісі төмендегі спектрде бұл шынықтырылғаннан кейін, яғни жоғары температурада сақталған күйі. Енді 475 градус Цельсий температурада өңдеген 1 сағат. 20 сағат, 118 сағат, 470 сағат көріп отқандай магнит өрісі азаяды. Неліктен? Себебі темір атомдарының айналасындағы хром атомдары азаяды. Сондықтан ол қайда кетеді? Олар деген ортасындағы парамагнитті фазаға ауысады. Қыздырғанда немесе жоғарылау температурада өңдегенде элементтердің қайта үлестірілу фазаларының тұрақтылығына әсер етеді. N31 қорытпасында гамма-альфа түрленуі аустениттің тұрақтандыруы баяу қыздырумен жүзеге асырылады. Қорытпаны қыздырғанда концентрациялық біртегеместіктер пайда болатыны егрес әдісімен көрсетілді. Суретте N31 қорытпаның бастап күйде біріншісі -196 градус Цельсий температурада екіншісі спектр, және 400 градус Цельсий температурада дейін баяу қыздырғаннан кейін үшінші спектрлері келтірілген. Гамма фазада H эффектив 250 кГц, альфа мартенситті 335 кГц. 400 градус Цельсий температураға дейін қыздырғанда гамма фазаның үлесі артады, және никелі көп аустенит пайда болады. Оған сәйкестенетін секстетте H эффектив магнит өрісі 305 кГц.
концентрациялық біртектеместік термиялық тұрақты және 700 градус Цельсий температурадан жоғары қыздырғанда жойылады. Спектрге қарасақ, біріншісі мынадай секстет болып табылады, 250 килогерцтет, және де оның түрі мына жерде көрсетілген гамма фазаның орналасатын сызықтары, және де төменгі температурада минус 196 градус Цельсийде мына жерде біз басымды альфа фазаның спектр 335 килогерцтер, және де 700 градус температурды қыздырғанда бізде үшінші секстеттің пайда болатынын көрдік. Ол деген 305 килогерцтер. Яғни мына жерде спектр бойынша осы қарастырылған қорытпада фазалық біртектеместер байқалады. Енді қарастырылған әдебиеттер бүгінгі лекцияда, және де магистранттарға қойылатын сұрақтар. Резонанстық жұтылу спектрінің формасын таңдауын қандай самаларды анықтауға болады? Екіншісі, жақын ортадағы алюминий атомдарының санының өзгеруімен темір ядролары үшін изомерлік ығысу қалай өзгереді? Үшінші сұрақ, G8 болаты қандай себеппен мод болады? Төртіншісі, темір марганец қорытпаларында марганецпен байытылған аймақтардың пайда болуы неге әкеледі? Аустенитті болатта хромен легерлеу кезінде темір атомдар ортасы қалай өзгереді? Тыңдағандарыңызға рахмет.